41-ші жылы Сұрапыл соғыстың басталуы туралы хабар келгенде барлық қаладан, барлық ауданнан, ауылдардан жігіт атаулының бәрі майданға аттанды. Сол кезде бір үйден ағайынды Тұрысбай, Ибрай деген екі жігіт фронтқа кетеді. Екеуі де бара салып, кавалерияда атты әскердің құрамында соғысады. Сондай бір кезекті шабуылдардың бірінде алғы шепте ағасы Тұрысбай шабады, одан кейін шабуылдың екінші толқынымен інісі Ибрай шабады. Шауып келе жатып, жараланып, жерге құлап қараса, жанында ағасының мініп кеткен көк аты жатады. Тұрысбайдың аты жатады. Сосын жаңағы Ибрай елге қаралы хат жіберетті. Ағам өлді, осындай-осындай деп. Сосын жаңағы жараланғаннан кейін елге қайтып барады, барлығы Тұрысбайды өлдіге санайды. Сосын соғыс бітеді, одан кейін 4 жылдан кейін 49-шы жылы Тұрысбай елге қайтып келеді. Сосын өзінің басынан өткен оқиғасын айтады, пленде болған. Сол бірінші шабуылда жараланып жау қолына түсіп қалған. Сосын адам төзгісіз сондай қиын жағдайларда тірі қалып елге қайта оралған. Менің атам ол Тұрысбай, ол менің батырым. Неге дейсіздер ғой, батырлық деген өзі неден туындайды? Батырлық ол отанға деген сүйіспеншіліктен, туған жерге деген махаббаттан туындайды. Пленде жүріп, жаудың қолында жүріп, адам төзгісіз қиын жағдайларда тірі қалып, сол жүректегі елге жетем, туған жерге оралам деген бір үміттің арқасында аман қалып елге келіп, Еуропаны тастап елге келіп, сондай ол кездегі саясатты білесіздер ғой, пленге түскен адамдарды одан кейін біраз қудалады, оларға қысым көрсетті жаңа. Соның бәріне төзу үшін, соның бәріне шыдау үшін Еуропаны тастап елге келген адам ол нағыз батыр адам, ол нағыз туған жерін жақсы көретін патриот адам.